Сәлем, достар! Бұл CSS курсының 8-ші сабағы. Бүгінгі біз сабақта фондарды өзгертіп үйренеміз, оған түс береміз, және де градиент береміз, фонға сурет саламыз, және ол суреттерді қайталанатын, әрі қайталанбайтын қылып жасаймыз. Сосын оның орналасқан жерін өзгертеміз, және де оның өлшемдерін өзгертеміз. Мен арнайы интернеттен 2 сурет жүктеп алдым, процессордың суретін, және де жұмыс үстелі тұрған суретті жүктедім. Ендеше бастайық. Қазір мен мыналардың барлығын алып тастайын, бізге қажеттілігі жоқ. Бәрін жаңадан жазамыз, түсініктірек болу үшін. Мыналарды өшіріп тастайын, сақтадым. Ал енді мына екі суретімізді сайт деген папкамызға салайық. Бізде index.html тұрған папкамызға не апарып лақтырдым. Жалпы естеріңізде болсын, бұл өте маңызды, сол папкада тұрған суреттердің. Егер де біз қазір біреуін папканың ішіне салайын мен workspace дегенді. Images деп сіздерге түсініктірек болу үшін жолдарды. Ал процессорды осыны папкың ішінде қалдырдым. Ал workspace деген екінші суретімізді біз images деген папкың ішіне салып қойдық. Бұлардың барлығы index.html тұрған файлдың ішінде тұр. Міне сайт деген папкамыз. Қазір мен парақшаны жаңартсам ештеңе болмайды бізде. Бәрі де тап-таза. Div саламын арнайы. Div класс берейік оған. One дейік. Баяғыдай үйреншікті атымызды қоя берейік. Сақтадым. Класс жазамыз one деп. Background деп жазамыз. Міне, background деп біз осы жерде фонын береміз оған. Қазір мен осы жерге red деп жазатын болсам, ол қызыл түске айналады. Сақтадым. Бізде div-тің ешқандай биіктігімен ен берген жоқ. Енді биіктігімен ен беріп жіберейік, өйткені шықпай тұр. Height 100 пиксель дейік. Ал ширина 50 пиксель дейік. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, міне, бізде пайда болды қызыл түске айналып. Жалпы background тек қана түс берілетін болса, color деп жазуға болады. Ал сурет берілетін болса, онда image деп жазылады. Қазір біз жалпылама мағынасын қолдана берейік background деген. Ал түсін өзгертейік green деп. Міне, жасыл түс берді. Сақтадым. Міне, бізде бәрі жасыл түске айналды. Жалпы сабақтардың басынан бастап көріп келе жатсыздар. Мен сөзбен беремін түстердің барлығын. Green, yellow, black, brown. Сіздерде сұрақтар туады. Ал кейбір түстерді, басқаша түстерді қалай беруге болады деген. Бұл үшін біз поискке терейік. Adobe Color Picker деген бар. Adobe Color сайтына кіреміз. Мынаны жауап тастайық бізге. Мына жерде екіншісін таңдайық. Monochromatic деген. Сосын түсімізді өзіміз асықпай таңдайық. Мысалға міне осындай сарғылт ақшыл түсті таңдау болады. Мышкамен таңдадым. Төменгі жағында бізде варианттары шықты міне түстеріміздің. Байқап қарасаңыздар, түстердің екі берілген түрі бар. Жоғарыда бірінші берілген түрі ол решетка арқылы жазылатын түрлері. Оны hex color деп айтады. Ал екінші жазылған түрі ол rgb арқылы жазылған түрі. Мында rgb дегендегі бірінші r red деген сөз. Потом green, потом blue деген сөз. Ал төртінші элементі ол brightness, орша яркость деп айтады. Қазір бірінші біз hex кодты көшіріп алайық, міне решеткімен жазылған. Копируйт еттім. Green-нің орнына алып тастайын. Ставит дедім. Сақтадым. Парақшамызды жаңартайық. Міне сарғылт түске айналды. Дәл осылай басқа да түсті таңдай аламыз біз қазір. Көкшілдеу түсті таңдайық. Бірақ та бұл түсті hex кодпен бермей, біз rgb арқылы берейік. Міне 154, 255, 229 деп тұр. Бірінші rgb деп жазам. Мынаны өшіріп тастайын. rgb. Жақшаның ішіне жаңа берілген сандарымызды жазамыз. Бірінші бізде 154, одан кейін 255, 229. 154, өтір. 255, өтір. 229. Сақтадым. Парақшаны жаңартайық. Міне жаңартсам бізде ашыл көк түсімізге айналды. Негізі мына түстен қарағанда басқаша түс шықты. Сондықтан да мен қарап едім. Мына Adobe-ымыз дұрыс көрсетпей тұр екен. Орындарын ауыстырған кезде ғана дұрыс көрсетіп тұр. Мына жерде тек 230 емес, 229 деп жазайын. Міне сол түсіміз шығып тұр бізде. Оның hex коды деп бөлек. Міне көріп тұрсыздар. 6 символдан тұрады. Жалпы түстерді осылай қарасаңыздар болады. Енді градиенттерді қалай беруге болады? Соны көрсетіп кетейін. Ол үшін мынаны өшіріп тастайын. Ол үшін linear gradient деп жазамыз. Жақшаң ішіне саламыз. Жақшаң ішіне бағытын береміз. Одан кейін top bottom деп мысалға төмен қарай жоғарыдан. Одан кейін өтір саламыз. Мысалға үстіне жасыл түсін берейік green. Одан кейін көк түсті берейік blue. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, міне бізде жасыл түс болып тұр үсті. Ал асты көк түс болып тұр. Ал жалпы фонның өзі градиент болып тұр. Жасылдан жайменен көкке барып тұр. Бұл түс әдемі емес әрине. Әдемірек болу үшін біз қазір әдемі түстерді таңдай аламыз. Осында көк түсін таңдайын.
Міне грейнің орнына салып қоям. Одан кейін жасыл түсін таңдайын. Міне блудың орнына салам. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, міне бізде әдемі шекерген градиент пайда болды. Енді фонына қалай сурет салуға болады? Градиент емес, түс емес. Ол үшін мыналардың барлығын өшіріп тастаймын. Одан кейін орнына URL деп саламыз. Манағы папкамызға салып кеткен суреттеріміздің атын жазамыз. Міне папкамызды көрсетейін мен. Processor.jpg деген файлымыз тұр. Processor.jpg сақтадым. Парақшаны жаңартамын. Бізде қазір сол сурет салынып тұр, бірақ ол көрінбей тұр. Өйткені бэкграундымыздың размері үлкен. Сондықтан да біз қазір background size дегенді жазамыз. Background size деп айтқанымыз background-тың размерін өзгертеді суретіміздің. 100% дейін. Ішіне сыйып тұру үшін толығымен парақшаны жаңартайын. Міне бізде суретіміз ішінде шығып тұр. Жалпы background-ымыз қайталана беру үшін қазір оның размерін мен кішірейтейін. Проценттің орнына пикселмен берейік. Бірінші ені беріледі, одан кейін биіктігі беріледі. Біз егер 2 санын жазатын болсақ, мына жерде мысалы 20 пикселде 10 пиксел десек, онда мына бірінші ені болып саналады. Одан кейін біз биіктігін беріп тұрып 10 пиксел деп. Парақшаны жаңартсам, міне бізде барлығы беріп тұр. Ені 20 пиксел болып тұр, биіктігі 10 пиксел болып тұр. Суретіміз сәл жалпақтанып кетті, өйткені біз пропорциясын бұзып жібердік. Сондықтан да мен екінші параметрін бермеймін, алып тастаймын. Сақтадым. Міне суреттеріміз бірнеше рет қайталанып тұр. Жалпы қайталанбас үшін тағы да параметр бар, background repeat деген бар. Repeat. Оның ішіне no repeat дегенді жазамыз. Ол кезде қайталанбайтын болады. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, міне тек қана бірақ сурет тұр. Біздің div блогымыз міне үлкен негізінен дұрыстап қарасаңдар. Ал сурет тек бірақ жерінде тұр. Қайталанбайтын қылып жасап қойдық. Мысалы осы URL-дың алдына, background-тың алдына біз түс беретін болсақ, кез келген green дик жасыл. Сақтадым. Онда мына бос тұрған фонына қазір жасыл түске айналады. Міне блогымыз көрініп тұр, әрі суретіміз салынып тұр міне. Осылайша біз бэкграундке түсті де суретті де қатар салуымызға болады. Енді мына сәл көрінетіндей қылып үлкейтіп жіберейік суретімізді. 20 пикселдің орнына мен 50 пиксел деп салайын. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам міне сәл көрінетін болып тұр 50 пиксел. Ал енді орналасқан жерін сол жақ шетте емес, мен ортада орналастырғым келеді. Ол үшін менде background position деген бар. Центр деп жазады. Ортасы сақтадым. Парақшаны жаңартсам міне қақ ортасында тұр бэкграундымыз біздің. Жалпы центр демей біз сандармен бере аламыз. Бірінші X өсіне салады мысалға 10 пиксел. Потом Y өсіне салады 20 пиксел. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам міне бізде сол жақтан X өсіне бізде 10 пиксел жылжып тұр. Ал үстіден міне 20 пиксел жылжып тұр Y өсіне бойынша. Мысалы мен 20-ның орнына 50 десем, үстіңгі жағы тағы да 50 пиксел үлкейеді. Міне үстіңгі жағында қазір 50 пиксел тұр. Ал сол жағында 20 пиксел тұр міне. Сөздерден тағы right деген бір. Ол кезде оң жағына тақалады. Суретіміз оң жағында тұр. Left десек сол жағына тақалады. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, міне сол жағына тақалып тұр. Bottom десем, астына тақалады. Сақтадым. Парақшаны жаңарттым, міне астының жағында тұр. Ал top десем, жоғары жағына тақалады. Ал оң жақ астыға тақағымыз келсе, онда екеуін қатар жазамыз. Бірінші right дейміз, одан кейін bottom дейміз. Сақтадым. Міне оң жақ астыға жылжып тұр. Қазір мен center дегенді қайтып қоямын. Манағыдай айтып кеткендей background бізде бірнеше мағына қалдай беретін болған соң осы жерге центр деп жазсақ болады. Background position-ның ортасында тұру керек екенін көрсетеді. Одан кейін no repeat деп жазу болады. Қайталанба деп. Сондықтан да мына екеуін алып тастай берсем болады. Міне парақшаны жаңартсам қақ ортасында тұр. Жалпы мен body-ға да мен қазір background бере аламын. Ол үшін біз екінші суретімізді салайық. Міне images деген папканың ішінде тұр. Workspace.jpg деген. Body деп жазып кетейін ол үшін. Body, background, URL дейік, адрес. Одан кейін тырнақшалар, images деген папкамыз тұрады. Сосын ішінде workspace деген бар сурет. Суретіміз біздің. Нүкте jpeg. Центр дейік. No repeat дейік. Сақтадым. Парақшаны жаңартамын. Не бізде суретіміз пайда болды. Өте үлкен болып тұр. Оны манағыдай біз кішірейтуіміз керек. Ол үшін біз background size-ды пайдаланамыз. Қазір бізде екі мағына беру бар. Бірінші cover түрі. Cover-ді берейін мен. Сақтадым.
парақшаны жаңартсақ, міне суретіміз кішірейді. Браузерді кішірейтін болсақ, ол ешқандай да өзгермейді. Сол күйі тұра береді. Ал екінші беретін түрі ол contain деген түрі бар. Онда ол элементтің биіктігіне байланысты өзгереді. Суретті барынша сыйғызады. Сақтадым. Парақшаны жаңартайын. Міне суретті сыйғызғанша көрсетіп тұр. Ал егер де бодидің биіктігі кішірейтін болса, онда суреттің де биіктігі кішірейтін болады. Ең жақсысы фонға қоюға сол контейн емес ковер. Ал қалғандары дизайнерлік қажеттілікке байланысты қолдана бересіздер. Міне осы менен мен сабағымды аяқтадым. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.